Дарынды жас музыканттар мен эстрада жұлдыздары бас қосқан кеш. Алматыда ерекше атмосферасы бар музыкалық форматтағы «Ою Фест» фестивалі өтті. Ашық аспан астындағы ауқымды шара бас серіктес Каспий KZ компаниясының қолдауымен ұйымдастырылған. Келушілер үздік орындаушылардың әндерін тыңдап қана қоймай, түрлі форматтағы ойын сауықтың куәсі болып, сыйлықтарға ие болды. Биыл осымен төртінші рет ұйымдастырылған ең сүйікті әрі ауқымды шараны жұрт асыға күткен. Барлығы өнер жұлдыздарымен жүздесуді көздейді. Әсіресе жастардың фестивальге ынтасы ерекше. Каспий KZ-тің қолдауымен өтіп жатқан «Ою Фест» музыка фестивалі әдеттегідей елімізге танымал әншілердің басын біріктіреді. Олардың қатарында Шиза, Әлем, Орынхан сынды жас әншілер мен кештің бас хедлайнері Досмұқасан тобы бар. Ауқымды музыкалық шарада еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін бар. Олар отандық музыканы қолдап, табиғатқа демалуға келген. Барлығы ұйымдастырушыларға алғыстарын жаудырып, эмоцияларымен бөлісті. Мен «Ою Фестке» уже 2 жыл бойы келіп жүрмін. Маған барлығы әр жыл ұнайды. Каспий KZ-ке сол үшін рахмет. Мен бұл жерде өзімді өте еркін сезінемін, рахаттанамын, сондықтан да барлықтарыңызға рахмет, Каспий, рахмет! Дәстүрге айналған фестиваль жас орындаушылар үшін армандар орындалатын алаңға айналған. Бұл жолы фестиваль сахнасында Желтоқсан, Кезен және Дайынбол топтары алғаш рет өнер көрсетті. Жас жұлдыздар Каспий KZ инновациялық компаниясының қолдауымен өткен «Ою Фест» мүдделі жандар мен қолдаушыларды біріктіргеніне риза. «Ою Фест» ол ең күшті фесттердің бірі. Ол тарих. Біз сол тарихтың бір бөлігі болғанымызға өте қатты қуаныштымыз. Керемет. Тағы шақырса, тағы келуге дайынбыз. «Ою Фест» жүректе. Кәдімгідей күш қуат алдық жаңағы сахнадан да, келген халықтан да, иә, өте әдемі болды. Бұл үлкен арман болды біз, біз үшін. Бүгін осы арман орындалып жатыр, біз қуаныштымыз, әрине. Ою, Каспий. Ою, Каспий. Рахмет. Love. Ал қазақстандық заманауи музыка фестивалі, кезекті «Ою Фест» Каспий KZ-тің қолдауымен 28 маусым күні Астанада өтеді. Айта кетейік, музыка мерекесі Каспий KZ қолдау білдірген алғашқы жоба емес. Компания бұған дейін де талай отандық мәдениет және спортқа қатысты ауқымды жобаларды қолдап келеді. Әсем Леспек, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы облысы.